басқа жерлерде, басқа өңірлерде соғым басына қалжаға шақырып, соны қалжа деп айтады. Қалжа тойға байланысты. Сөмке. Сөмке бірден сап береді. Қалжа естідім, иә. Так, есінде жоқ, бірақ үлкен кісілер ашады, ішінде сыйлықтар бар. Ол бөпе туылғанда ма, есімде жоқ. Сондай да ғой деймін, қалжа ашады. Нәресте туғаннан кейін жасайды қалжа. Әйел азаматтар ғана болған. Әйел адамдар босанғаннан кейін берілетін тағам ғой сол қалжа. Қалжа бұл жас босанған әйелге арнаулы мал сойып, соның етін, әсіресе омыртқа сүйегін алып келетін дәстүріміздің бірі. Ол оны туған туыстары, жақындары, сыйластық, құрмет ретінде алып келеді. Ал оның негізінен денсаулыққа да пайдасы өте зор. Жаңағы омыртқа сүйекті әйелдің өзі ғана жеу керек, одан сорпа дайындап береді кейбір өңірлерде. Кейбір өңірлерде ет түрінде де ұсынып жатады. Айта кететіні, қалжа әзірге дейін біздің халқымызда бар, қазірде жас босанған аналардың сүйегі қатайсын деген мақсатта қалжаны ұсынып жатады. Онша алыс емес, жақын жерді, таяқ тастам жердейді қазақтарда. Жақын жер. Жақын жер ма? Алыс жерді айтады. Жақын жер. Қазақ айтатын ойын тұспалдап, астылап жеткізгенін атқан. Қазір жастардың қолданысында саябырлағанымен, үлкендердің қолданысында әлде қолданып келе жатыр. Сонда сөздердің бірі таяқ тастам жер. Жақын жер мағынасында қолданылады.